Бүгіннен бастап 500 тұрғын үй сертификаты 500 азаматқа берілу үшін өтініш пен құжаттар қабылдану басталды. Бұл дегеніміз сіздің қоржыныңызға миллион теңге түсет деген сөз. Бірақ бұл қаражат барлығына бірдей жетпейді. Тізімнің ішіндегі мүмкіндігі шектеулі жандар, көп балалы аналар, толық емес отбасылар, мемлекеттік қызметкерлер бар. Сюжетке назар аударайық. Нұрлы жер бағдарламасы аясында үй алып жатқандарға немесе алғандарға мүмкіндік. Отбасы банк арқылы баспанаға қол жеткізіп, мемлекеттен көмек ретінде миллион теңген алғыңыз келсе, құжаттарды тапсыруға асығыңыз. Ол үшін қажетті құжаттарды тұрғын үй басқармасына тапсыруыңыз қажет. Құжаттар ол жаңағы төрт құжат. Өзі өтініш, жаңағы куәландыратын, өзін куәландыратын құжаттар. Алтай бойынша жаңағы өзін табыс туралы құжаты, және төртінші қарыз сомасын ай сайынғы төлейтін жаңағы сома пайызы қамтитын банк беретін жаңағы төлем қабілеті расталған туралы анықтама. Осы төрт құжатты сала отырып кезекте кезет электрондық сайт қазір республикалық ашылды. Осыған арнайы өзінің жаңағы электрондық кілті арқылы электронды түрде тапсырылады. Өтініштер мен құжаттар интернет ресурс арқылы онлайн қабылданады. Егер талаптарға сай келсеңіз, отбасы банкке қаражатыңыз аударылып, төлем бойынша сізге азда болса жеңілдік. Бұл жерде бағдарламамен айқындалады. Мысалы, бақыт отбасына қатысқан азаматтардың барлығы алады. Тек одобрение алған. Шаңыраққа да қатысқан азаматтар, одобрение алған азаматтар бізге келіп өтінім беріп ала алады соны. А шаңырақта кім қатыса алады? Шаңырақта біздің кезекте тұрған азаматтардың бағдарламасы. Басқа сырттан ешкім қатыса алмайды. Мемлекетте кезекте тұрған кісілердің бәрі шаңырақ бағдарламасына толығымен бере береді. Шаңырақ бағдарламасында шектеу жоқ. Бақытты отбасы бағдарламасы ол 2% кредит несие беріледі. Ол жерде тек қана айтып өткендей жалғызбасты ана, көп балалы немесе мүгедек үйде бала шағаны асыраған болатын болса, олар қатыса алады. Оларда 15 миллион максималдық сома беріледі. Одобрение платежной способности деген төлем қабілетін растайды бізден. Одан кейін 6 айлық өзінің мерзімі бар. Сол 6 айдың ішінде ол өзі үй табу керек сол бағаға. Төлем қабілеті расталғаннан кейін. Сол 6 айдың ішінде неғұрлым тез ол өзі үйді тауып, оценка жасатып, тез-тездеп тағы да бір несін документтерін алып келеді, үйдің құжатын. Ол жерде де банк қарастырады ғой. Үй келеді ма, сәйкес келмейді ма залаққа дегенде, ол жерде де нелер болады ғой. Өзінің бір талаптары бар. Естеріңізде болса, биыл Шымкентте отбасы банкке қатысты шу шыққан болатын. Қаражат бергендер тұрғын үйді онлайн арқылы іліп алып, кезекте тұрғандар ілікпей қалдық деп. Осы мәселе төңірегіндегі сұраққа банктің өкілі расталмаған ақпарат екенін тағы да мәлімдеп отыр. Ол бойынша іс жүргізілді. Біздің банкта дәлелін тапқан жоқ. Ондай ешкім алды, неғылды деген жоқ, шыққан жоқ. Шынайтқанда ол тек қана сөз болып қалды қазіргі таңда. Енді мынау қосылып айтатын бар қарбанде. Очеректер тізімде тұрған очеректер келеді бізге. Подтверждение деді ғой, төлем қабілетін біз растайтын кезде көбісінде өкінішке орай айлығы жетіспейді. Немесе аздау болып шығады. Оларда біз айтамыз, гарант алып келсін дейміз. Сосын айтқанда енді өзіңіз нарықта қазір қарап отырсыздар, 2-3 жыл бұрын үйдің құны өзі ол кезде 10-15 миллион болатын болса, қазіргі таңда 20-30 миллионға дейін көтеріліп кетіп жатыр. Ол жерде несие көтеріледі, несие көтерілгесін төлем ақысы да көтеріледі. Ар жақта біз айтқанда жұрттардың несі, біздің азаматтардың жетіспейді айлығы. Сол үшін мәне сіз айтып жатқандай, бұрын 3 жыл жинады алды дегенде, ол жерде бұрын адамдар 3 жыл бойы график бойынша жинап келіп, мысалы график беріп, тізім беріп, өзіміз беріп, соны жинап-жинап ақшасын алып келіпті. Мысалы ол кезде 5 миллион, 6 миллион жинап алып келеді 3 жылда. Сосын 50-50 бағдарламадан бізден даусыз ештеңкесіз өзі таңдаған үйін кез келген өзі мөлтек ауданда алады да кете беретін. Қазіргі таңда енді бүйтіп айтқанда орта мен балында тағы да қайталап өтейін, 20 миллион болғаннан кейін 10 миллионды 3 жылда жинау деген сәл ондай жеңіл емес. Бұл жылы Шымкентте 976 азамат арендалық пәтермен үй алу көзделген. Алтайдың қорытындысы бойынша 608 азамат тұрғын үймен қамтылыпты. Қазіргі таңда арендалық тұрғын үй көп балалы отбасыларға әлеуметтік жағынан аз қамтамасыз етілгендер мен жұмыс істейтін жастарға қарастырылған. Бағланбай Көбекқызы, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы.